Экспортыда ауыл шарашлыгы өнімінің жалпы көлемі 46,6 миллиард тенгені құрап, нақты индекс көлемі 107% тұрақтаған. Ауданда Азиясат, Қордай құс сынды мекемелердің ірі жобалары көш бастап келеді. Осыған орай, аудандық мәдениет үйінде асыраушы салада аянбай еңбек еткен азаматтарды марапаттау рәсімі өтті. Қордай ауданы егін шаруашылығынан көш басында тұр. Мәселен, биыл тамшылатып суғарылатын алқап көлемі 7627 гектарға жетіп, 3900 гектарға жаздық арпа, 2000-нан аса гектарға күздік бидай, 7000-нан аса гектарға дәндік жүгері себілген. Ауданда биылғы күзгі жиын-терін жұмыстарының нәтижесі жоғары деңгейде өтті. Жиын барысында аудан әкімінің орынбасары Мырзағали Күзербаев сала қызметкерлерін төл мерекелерімен құттықтап, жылы лебізін білдірді. Ауданымызда мемлекет бағдарламалардың сәтті жүзеге асу нәтижесінде өндірістік көрсеткіштерде тұрақты өсім қалыптасып, ауыл шаруашылық саласы жыл сайын өңірімізде жақсы көрсеткіштерге қол жеткізуде. Тиісінше ауыл халқының тұрмыс деңгейі де жақсарып келеді. Шара соңында Болатбек Байтөле сала үздіктерін марапаттады. Нақтырақ айтсақ, ауданның әлеуметтік-экономикалық дамуына қосқан үлесі үшін Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрінің құрмет грамотасымен Алмаз шаруа қожалығы мен Қазмет Қордай серіктестігінің басшылары марапатталды. Перизат Қуатқызы, Ұлжан Талас, 7-7 News.